Быйыл Габит Мүсірепов ауданында 4 бірдей сүт тауарлы кешен бой көтермек. 15 мың шаршы метрден астам тұрғыны пайдалануға беріліп, ауылышлық жолдар қалыпқа келтіріледі. Бүгін өңірлік коммуникациялар қызметінің алаңында өткен брифинг барысында Габит Мүсірепов ауданының әкімі Ағзам Тастемиров атқарылған жұмыс жөнінде есеп беріп, алдағы уақытта жүзеге асырылатын жобаларға тоқталып өтті. Үстіміздегі жылдың басынан Ғабит Мүсірепов ауданда ауыл шаруашылығы саласында біраз жұмыс атқарылған. Соңғы 5 айдың ішінде агросекторда өндірілген өнім көлемі 3,6 миллиард теңгеге дейін ұлғайыпты. Бұл өткен жылдың сәйкес мерзімімен салыстырғанда 2,8%-ға көп екен. Өнімділік көрсеткішін одан әрі арттырып, жұмысты жеңілдету үшін заманауи техника қажет. Сондықтан биыл 5,7 миллиард теңгеге 200-ге жуық көлік сатып алу жоспарланған екен. Осы күні жоспардың 70%-ы орындалған. Оң өзгерістердің бір парасына аудан әкімі жіпке тізді. За два года в районе будет реализовано 16 проектов. Екі жылда ауданның ауыл шаруашылығы саласында 16 жоба іске асырылатын болады. Тартылған инвестицияның жалпы көлемі 12,5 миллиард теңгені құрайды. Соның ішіндегі 7 жоба биыл жүзеге асырылмақ. Соның төртеуі сүт тауарлы кешен. Нысандардың біріне жауапты астық привольной бүгінге дейін 640 басқа шақталған 2 базаның құрылысын аяқтап, оған 316 бас сиыр кіргізді. Ғабит Мүсірепов ауданында 2020 жылы кентішілік жолдарды жөндеуге 1 миллиард теңгеден астам қаражат бөлініпті. Нәтижесінде 15 елді мекендегі көшелер қалыпқа келтірілген. Шаруа Новошимская селосында да тындырылды. Мұнда ауыл ел бесігі бағдарламасы бойынша 45 көше жөнделді. Биыл аталған жоба аясында 800 миллион теңге бөлінбек. Бұл қаржыға 8 ауылдағы ішкі жолдар жөнделмек. Большое внимание уделяется жилищному строительству. Тұрғын үй құрылысына да көп көңіл бөлінуде. 2020 жылы 14 мың шаршы метрден астам тұрғын үй пайдалануға берілді. Үстіміздегі жылы бұл көрсеткіштен асып түсеміз деп ойлаймын. Сондай-ақ, былтыр ауданда еңбек бағдарламасы бойынша жұмыс күші басым өңірлерден көшіп келген азаматтарға 59 үй салынды. Биыл қоныстанушы жандарға арнап 48 баспана тұрғызылмақ. Білім беру саласында да айтарлықтай оң өзгеріс байқалады. Соңғы 2 жылда аудан бойынша 17 білім беру мекемесінде күрделі жөндеу жұмысы жүргізіліпті. Биыл 7 мектепке күрделі және ағымдағы жөндеу жүргізілмек. Есеп беру барысында Ағзам Тастемиров интернетпен қамту жайына да тоқталып өтті. Бүгінде Ғабит Мүсірепов ауданына қарасты барлық 63 елді мекен заман игілігімен қамтылған. Алайда 5-6 ауылда байланыс сапасы әлі нашар. Айтуынша, мәселе таяу арада шешімін табады. Дана Сәлімқызы, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.